Баршаңызға сәлем! Сіздер үшін алғашқы әсерлі әңгіме: «Тағдыр тәлкегі». Үйдің күйбең тірлігінен шаршаған мен жақын маңдағы саябаққа бет алдым. Көлеңкесі бар жерді іздеп, бір орындыққа жайғастым. Айналама қарап, таза ауамен тыныстап отырғаным сол, қасыма бір апай келіп отырды. Екеуміз бұрыннан таныс адам құсап, амандық сұрасып қоямыз. Мен де сәл үнсіздіктен соң: «Осы маңда тұрасыз ба?» – деймін. «Жоқ, қызымның үйіне келіп едім қыдырып, көп қабатты үйде отыра алмай кеттім», – дейді. Сонымен жөн сұрасып, екеуміз тіл табыса кеттік. Ананы мынаны айтып отырып, тақырып перзентке келгенде бір күрсініп: «Менде тек осы жалғыз қызым бар, оған да шүкір», – деді. «Мүмкін, тағдырым қиын болмағанда, басқа да балаларым өмірге келуші еді. Үш перзенттен айырылдым, қалғаны осы қыз», – дейді. Мен де сұраулы жүзбен бәрін білгім келіп отыр. Соны байқағандай: «Кел, басынан бастап бәрін баяндап берейін, уақыт та тез өтсін», – деді. «Менің есімім Назген. Сонау таулы ауылда туып өстім. Өзіміз тоғыз ағайынды едік, соның үшіншісі мен. Балалық шағым жақсы өтті. Барлығы мектепті бітіргеннен басталды. Жоғарғы оқу орнына түсе алмадым. Ол кезде ақшамен емес, таза біліммен түсуші едік қой. Солай 2 жыл қатарынан барып, оқуға еш түсе алмай, ауылға жұмысқа орналастым. Өзім сары, көзім көк, шашым бұйра-бұйра болып жүруші едім. Қатты әдемілігім болмаса да, сүйкімділігім бар еді. Солай жүріп ақ ауылдың жігіттерін өзіме қаратушы едім. Бірақ ешбіріне деген сезім болмады. Тек өзіммен бірге жұмыс жасайтын Бағдәулет ұнайтын еді. Екеуміз ағалы қарындас секілді сыйласып жүрдік. Кейін сыйластық махаббатқа ұласып, тұрмыс құруға бел будық. Бұл уақытта менің жасым 25-ке де таяп қалған еді. Анама менің осы жүрісім жанына бататын. Тұрмыс құрамын дегенде қатты қуанды. Солай тойға дайындалуды бастап жібердік. Ол кезде барлық керек жарақты малды сатып, соның ақшасына алушы едік қой. Бір күні әкем мал базарға кеткен, үйге көңілсіз келді. Үндемей біраз жатып, «Назкен» деп өзінің қасына шақырып алып: «Сені Бағдәулетке тұрмысқа бермеймін», – деді. Не болды дегендей сұраулы жүзбен әкеме қарап отырмын. Бір кезде әкем: «Ол жігіттің масқарасы шығып, мал базарда жерге иіліп жатыр, тойып арақ ішіп алыпты», – деді. «Қазірден ішетін болса, ертең сенің өмірің қалай болады? Сондықтан оған тұрмысқа шықпайсың. Бұл менің соңғы сөзім», – деді де сыртқа шығып кетті. Не айтарымды білмей, мен абдырап қалдым. Ол кезде біз әкемізден қатты қорқып, ойымызды айта алмайтын едік. Солай таңертеңгісін жұмысқа барып, Бағдәулетке ренжіп, бәрін айттым. «Неге іштің? Әкем саған тұрмысқа бермеймін деп отыр, енді не болады?» – деп. Бағдәулет мені сабырға шақырып, бәрін өзі шешетінін айтып, менің әкеме жолығуға кетті. Бірақ неше рет алдына барса да, менің әкем райынан қайтпады. Анама болып жатқан жайт қатты тиді. «Алып қашып кете салсын, әкең ештеме істемейді, ашуланып қайта басылады», – дейді. Оған мен әкемнен аттап кете алмадым. Солай барлық қарым қатынас үзіліп, ары жұмысымды жалғастыра бердім. Солай махаббаттан бір көңілім қалған мен 30-ға дейін тағы жүрдім. Кейде ойланам, неге сол уақытта анамды тыңдамадым екен деп. Бірақ бәрі кеш. Бағдәулет үйленіп, балалы шағалы болып, аудан орталығына көшіп кеткен еді. Бәрінің соңында қалып кеткендей сезімде жүргенде, сыныптасым Ақмарал үйге келе қалды. Екеуміз біраз әңгімелесіп, ол мені өз туысымен таныстырмақшы болды. 30-ға келген мен оған қарсылық таныта алмадым. «Танысып көрейін, мүмкін, ұнап қалар», – деймін. Ақмарал да бәрін ойластырып қойғандай, кешкісін жігітті ертіп келе қалды. Бұлай тез болады деп ойламаған мен ұялсам да шықтым. Машинаның қасына барсам, ұзын бойлы, көзі шүңірейген, бетінде тыртығы бар, түрі сұсты бір жігіт тұр. Бір көргеннен ұната қоймадым, бірақ білдіртпеуге тырысып бақтым. Солай Ержанмен таныстық осылай болды. Үйге кіруге асығып тұрмын, еш көңілім тартпады сөйлесуге. Ақмарал: «Жүріңдерші, балмұздақ жеп қайтайық», – деп қиылып сұраған соң, амал жоқтан «жарайды» деп машинаға отырдым. Сол отырғаннан барынша қарсыласқаныма қарамай тартып отырып бір ауылға алып қашып келді. Машинадан түспей біраз отырмын. Қайдағы бүкіл ел сүйрелеп машинадан шығарып алып, ақ орамалын жауып жатыр. Үйге кетіп қалайын десем, қайтып келген қыз жаман деген атқа қаламын. Әке шешеме сөз келтірмейін деп амал жоқтан Ержанның жары атандым. Мейлі, қыз байғұс бәріне көнеді екен ғой, ұнатып кетермін дедім. Солай айыбы жіберіліп, қуғыншы келіп, өтірік қана күліп мен жүрмін. Былай айтқанда, сырты бүтін, іші түтін болдым. Бірақ барлық жөн жоралғы біткен соң келіндік өмір мен ойлағандай болмады. Жолдасым Ержан мені ұнатпайтын болып шықты. Жай Ақмаралдың айтуымен алған екен. Ата-анасына да үй қызмет ететін, түнде өзіне қызмет ететін қыз керек екен оған. Азаннан тұрғаннан анасы екеуі бүкіл тірліктің тізімін беріп қояды. Уақытында орындалмаса болды, үйде жанжал болады. Атам марқұм жақсы кісі еді, сол ғана маған араша түсетін еді. Әкесі баласына ұрысушы еді. Сен сияқты малғұнға осы қыздың тап болғанын қарашы, өсіп өнген жердің қызын алып отырсың, бағала деп. Әкесін тыңдап жатқан ол жоқ. Ойындағысы болмаса, шашымнан сүйреп, мұрнымды қанатып тұрып ұратын. Мені адам құрлы көрмейтін. Отырыс болса мені апармайды, менен ұялады екен. Оның арманындағы қызы қасы көзі қара, шашы ұзын, ақ құба келген қыз екен. Мен оның талғамындағы қызға қарама-қайшы екенмін. Солай өмірім бір ағынмен жүре берді. Үйдегілерге ештеңе айтпай, бәрі жақсы деп жасырып жүре бердім. Мүмкін уақыт өте түзелер, балалы болсақ бұзықтығын қояр деген үміт болды. Солай жүргенде аяғымның ауыр екенін білдім. Қатты қуандым. Ержанға айтуға асықтым. Кешкісін жұмыстан келгенде қуанышыммен бөліскенімді қайтейін, қуанған түрде көрмедім. Солай өз-өзімді жұбатып, ертең өмірге келгенде бәрін ұмытады деп оны да ақтап алдым. Солай күнделікті тапсырманы орындап жүре бердім. Арада 4-5 ай өткен кез қайын әпкем балаларын үйге әкеліп тастады. Ол балаларға қарау да менің міндетім. Біресе балаларға, біресе тамақ, біресе үйдің тірлігі деп жүрген кезімде балалардың сыртқа шығып кеткенін байқамай қалыппын. Сыртқы есіктің ашық екенін көріп, жүрегім дүрсілдеп кетті. Жүгіріп сыртқа шыққаным сол, Ержан алдымнан шыға келді. Әй шәй жоқ, жұдырықпен бір ұрды. Біліп тұрмын не үшін ұрғанын. Ержан, байқамай қалдым, аман есен ғой балалар, тиіспеші маған, балаңды ойлашы деймін. Жоқ, менің сөзімді елеп жатқан ол жоқ, қайта-қайта ұрып жатыр. Қоймайтынын біліп, ішімді бүркедім де, ішімдегі баламды сақтап қалайын деп жата бердім. Әбден бүкіл жерімді теуіп, ұрып, ештеме болмағандай ішке кіріп кетті. Шашым ода-ода, аяғымды сүйреп әрең тұрдым. Тұрсам, ішім бүріп ауырып тұр. Бірден аяғыма қарасам, қан келіпті. Міне, осылай бірінші баламнан айырылдым. Екінші баламнан да солай Ержанның ұрғанынан айырылып қалдым. Ол кезде де үлкен машинамен пресстеп шөп алып келген. Соны түсіріп қой, мен демалып аламын деп ішке кіріп кеткен. Демалып тұрғанда әлі шөпті түсіріп жатқанымды көріп, қолыңнан дым келмейді, әлі жүрсің былжырап деп тағы да таяқтың астына алды. Міне, содан кейін ол үйде қалудың еш мәнін көрмей, барлығын әке шешеме айтып, Ержаннан бір жолата кеттім. Менің кеткеніме енем мен Ержан қатты қуанды. Тек атам ғана бақытты бол балам деп өз батасын беріп шығарып салды. Бұл жерде қаншама әңгіме бар. Ұзақ болып кетпесін деп айтпадым. Енем қалай қорлық көрсеткені жайлы айтсам, ол да басқа бір оқиға болар еді, деді Назкен апай. Міне, содан ер азаматтардан әбден көңілім қалған мен тұрмыс құрмаймын деп үйден шықпай жүрдім. Арада тағы 3 жыл өте шықты. Біреуден біреу естіп дегендей, әйелі қайтқан, әйелінен ажырасқандарды жеңгетайлар айта бастады. Бірақ менің тұрмыс құрғым келмеді. Тыныш өмір сүргім келді. Бәрінің әңгімесі жалғыздық Құдайға ғана жарасқан, танысып көр, мүмкін сенің бағың осы кісі болар деп әрең көндірді. Не керек, әйелінен ажырасқан бір жігітпен танысуға бардым. Өзі сырт көзге момын, қой аузынан шөп алмайтын жігіт болып көрінді. Осы момындығынан да әйелі кетіп қалғанға ұқсайды. Екеуміз таныстық, есімі Жарас екен. Менен 10 жасқа үлкен болып шықты. Үлкендігіне қарамастан әңгімеміз жарасып кетті. Ол да бақытты ететінін айтып, мені кіріп келгеннен ұнатқанын айтып отырды. Не керек, ұзын сөздің қысқасы, барлығы жабылып жүріп мені тұрмысқа шығуға көндірді. Солай екінші рет Жарастың жас келіншегі болдым. Басында бәрі дұрыс болды, бірақ анда-санда ішетіні бар еді. Ішкен күні мені жолдастарынан қызғанып, әр нәрсені бір айтып қол көтеретін. Ондай кезде жылаймын, отыра қалып, сен маған уәде бердің ғой. Мен әбден қорлық көрген адаммын, енді шыдай алмаймын деймін. Әйел 40 жанды деген рас-ау. Шыдай алмаймын деген мен сондай тағдырға көніп тағы жүрдім. Солай жүргенде аяғымның ауыр екенін білдім. 2 рет тастап қойғаннан кейін балалы бола алмаймын ба деген ой жиі мазалайтын. Бірақ Аллаға шүкір, құрсағыма сәби берді. Жаңалықты жолдасыма айттым, ол да қатты қуанды. Сонымен қатар бүкіл ішімде тұншығып сыртқа шығара алмай жүрген бар өкпе ренішімді де жайып салдым. Менің де бақытты болғым келеді, аман есен босанғым келеді дедім. Қайтсын, өзінің де жасы келіп қалған, бәріне мақұлдап отыр. Осы жаңалықтан кейін Жарас мүлдем өзгерді. Менің жағдайымды жасаумен болды. Анда-санда ішетін арағын қойды. Міне нағыз бақыт. Бақыт деген осы екен ғой деймін ішімнен, өз-өзіме түкіріп. Солай жақсы өмір басталды да кетті. Солай жүргенде іштегі сәбиім 8 айлық кезде ерте босанып қойдым. Босана сала баланың денесіне қара дақ шығып, 3 күннен кейін шетінеп кетті. Ол кездегі жағдайым өте ауыр болды. Енді бақытқа жеттім бе дегенде тағдырдың тағы бір тәлкегіне ұшырадым. Бірақ жолдасымның қолдауымен бұл қиындықтан да өте шықтық. Бір Алладан күдер үзбедік. Араға 2 жыл салып, осы қызымды босанып алдым дейді. Міне, осы қызым бізге жаңа өмір сыйлады. Біздің алданышымыз, біздің өміріміздің мәні болды, дейді. Наскен апай өзінің өмірін айтқан соң бір жеңілдеп қалғандай сезінді. Алла басымызға бармақтай болса да бақ берсін. Кейде ашуланамыз, жылаймыз. Бұл кісінің басындағы жағдайдың қасында біздікі жай болып қалады екен. Ешкімге бермесін қиын тағдыр. Соңында бақытты болғанына қуандым, шүкір. Ал Қаншер Ержанға келсек, өзінің армандағы қызға үйленіпті дейді. Әкесі өмірден озыпты, анасы да артынан азаппен кетіпті дейді. Ержанның алған келіншегі адуынды, не енесіне қарамай, не үйге қарамайды екен. Шеттей баланы туып берген, сол баланың бәріне Ержан қарайды екен. Үйінде отыр дейді. Бірақ толық жағдайын білмеймін деді. Әр үйдің өзінің сыры болады. Кім біледі, біз білмейтін не болып жатқанын, тек бір Аллаға ғана аян. Бірақ барлық нәрсенің өтеуі бар. Әсерлі әңгіменің соңы.